Ақтауда заңсыз балық аулаушыларға тоқтан болмай тұр. Қарақшылар тіпті аулау құралдарын демалушылар шоғырланған жерге құрады екен. Бұл өз кезегінде суға түсушілердің өміріне қауіп төндіруде деп табиғат қорғау полицейлері дабыл қағуда. Осыған орай сақшылар құтқарушылармен бірлесіп жағалауға рейд жасады. Мамандардың айтуынша, балықшылары қас қарая аусалып, таңға жақын балықты жинап алады екен. Сосын торларды суға қалдырып кетеді. Әзірге бұл заңсыз балық аулау құралдарының кімге тиесілі екені белгісіз. Дегенмен полицейлер торларды жинап, көзін жоятын болады. Балықшылар торды халық демалатын жақын маңға құратын болды. Рейд барысында осыған көз жеткіздік. Бұрын соңды мұндай оқиға тіркелмеген. Шомылу маусымы басталғалы бұл алғашқы дерек. Рейд кезінде ұзындығы шамамен 300 метр ау табылды. Біз енді олардың көзін жоямыз. Ескерте кетерім, егерде заңсыз балық аулаушылар ұсталса, олар жауапсыз қалмайды. Барлығы да заң алдында қатаң жауапкершілікке тартылады.